Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін сіздердің назарларыңызға 12-ші аптаның дәрісі аймақтық саясатты жүзеге асырудағы экономикалық механизмдер тақырыбындағы дәрісімізді ұсынамыз. Жалпы дәріс 1 сағатқа жоспарланған. Дәріс жоспарына сәйкес біз бүгін аймақтық саясатты қалыптастыру және жүзеге асыру механизмдері, 2-ші жергілікті басқарудың экономикалық механизмдері деген сұрақтарды талдап талқылайтын боламыз. Аумақтық даму стратегиясы аясындағы аймақтық саясат макроэкономикалық саясаттың құрамдас бөлігі бола отырып, әрбір аймақ экономикасының тиімділігі мен бәсекеге қабілеттілігін арттыру арқылы экономиканың тиімділігін көтеруді өзінің басты мақсаты етіп қояды. Қойылған мақсатқа жету үшін әрине міндеттердің қойылуы шарт. Аумақтық даму стратегиясының міндеттері мыналар болып табылады. Бірінші, мемлекетпен жекелеген аумақтардың мүдделерін үйлестіру. Екінші, аумақтық дамудың әрекетті механизмін жасақтау. Үшінші, аймақтың ғылыми ресурстық еңбек әлеуетін барынша тиімді пайдалану. Қазақстанның аймақтық экономикалық саясаты унитарлық мемлекет саясаты ретінде құрылады. Осыған орай, аймақтық экономикалық саясат орталық үкіметпен қоса аймақтық билік органдарымен де жүргізілуі тиіс. Тек орталық билікте ғана жалпы елдің экономикалық өсуін ынталандыру, жалпы әлеуметтік шиеленісуді азайту үшін аймақ пен салалар арасындағы пайданы тиімді қайта бөлу, елдің экономикалық дамуындағы терең аймақтық және салалық теңсіздікті қысқартуға мүмкіндік беретін тұрақты экономикалық өсу траекториясына шығу тәрізді күрделі мәселелерді шешуге мүмкіндік бар. Ал аймақтық деңгейдегі билік болса, өз мүдделеріне сәйкес, өз өкілеттіліктері шегінде мәселелермен айналысады. Аумақтық дамуды басқару мыналарды көздейді. Бірінші, республиканың әсіресе дағдарыстық аймақтардағы субъектілердің әлеуметтік-экономикалық дамуына мемлекеттік қолдау механизмін жетілдіру тәсілдерін. Екінші, орталық пен аймақтар арасындағы мүдделерді үйлестірудің нысандары мен әдістерін қолдануды. Үшінші, аймақаралық және аймақ ішілік материалдық ресурстар мен қаржылық ағындарды пайдалану арасындағы өзара байланысты күшейтуді. Аймақтық саясаттың екі деңгейлілігі төмендегідей екі басқару субъектісін бөліп көрсетумен байланысты. Бірінші орталық, яғни үкімет, екінші аймақ, бұл аймақтық басқару органдары болып табылады. Барлық мәселе осы аялар мен функциялардың қалай бөлінетіндігінде, аймақтық басқару органдарына қаншалықты бостандық берілгендігінде және басқару субъектілерінің арасында қандай қатынастар орнатылғандығында. Жалпы алғанда екі түрлі нұсқа болуы мүмкін. Бірінші, орталық аймақпен салыстырғанда артықшылықты жағдайға ие болады. Екінші, аймақтардың мейлінше дербес бола отырып, орталықпен айқын қатынастар орнатуы. Мемлекеттік басқаруды орталықсыздандыру аймақтық деңгейдегі басқару функциялары рөлінің өсуіне алып келеді. Осыған орай, билік деңгейлері арасында өкілеттіліктерді, жауапкершіліктер мен функцияларды бөлу жүзеге асырылуы тиіс. Биліктің барлық деңгейлері, бірінші, халыққа әлеуметтік кепілдіктерді ұсынуы және негізгі конституциялық құқықтарын қамтамасыз етуі тиіс. Екінші, шаруашылық жүргізудің әртүрлі механизмдерін қолдануды реттеу қажет. Үшінші, халыққа қажетті, бірақ пайдасы аз және тиімділігі төмен кәсіпорындарды ұйымдастыру мен қолдау жөніндегі функцияларды жүзеге асыруы тиіс. Төртінші, басқару органдары аймақтың артта қалған аудандарын дамыту саясатын жүргізуі керек. Бесінші, табиғат қорғау шараларын жүргізуі тиіс. Барлық аймақтар үшін жалпы аймақтардың міндеттері мыналар болып табылады. Экономика құрылымын реформалау, жеке аймақтарды дағдарыс жағдайынан шығару, өндірістік және әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту, экономиканы тұрақтандыру, сондай-ақ экологиялық қауіпсіз жағдай туғызу.
Мына суретте аймақтық саясатты жүзеге асыру механизмдері көрсетілген. Осы суреттен көріп отырғанымыздай, аймақтық саясатты жүзеге асырудың өзіндік механизмдері бар. Аймақтық саясатты жүзеге асырудың экономикалық механизмі аймақтың ерекшелігін, олардың шешетін стратегиялық және тактикалық міндеттерінің сипатын ескеретін икемді және сараланған болуы керек. Олар бюджетаралық қатынастар механизмі, өнеркәсіптік инвестициялық саясат механизмі, жергілікті бюджет салық механизмі және әлеуметтік саясат механизмі. Енді осы тетіктердің аймақтардың ерекшеліктеріне байланысты қолданылу сипатына тоқталып өтейік. Бұл механизмдерді аймақтардың ерекшелігін, олармен шешілетін стратегиялық және тактикалық міндеттерді ескеретін икемді және дифференциалданған болуы керек. Минералды ресурстардың стратегиялық маңызы түрлері бар. Өнеркәсіптің негізгі саласындағы өнімді өңдеуге маманданған аймақтар үшін сонымен қатар әскери өнеркәсіп кешенінің кәсіпорындары дамыған ғылыми өндірістік әлеуеті жоғары аймақтар үшін бұл механизмдер аймақ экономикасының құрылымдылық құру жағдайын туғызу және әсер етуге бағытталуы тиіс. Оның ішінде экспорттық бағытталған өнім мен халық тұтынатын тауарларды өңдеуді өсіру мақсатында кәсіпорынды техникалық жабдықтандыру қажет. Бұл аймақтар үшін өнеркәсіптік инвестициялық саясат механизмі ерекше орын алады. Елдің азық-түлік қорын қалыптастыратын аймақтар тобы үшін халықты жұмыспен қамтуды өсіру және ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеуді тереңдету, техникалық қызмет көрсету орталықтарын, көтерме азық-түлік нарықтарын, сауда үйлері менен биржаларын ұйымдастыру мақсатында шағын және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік жасау керек. Осы мақсатта жергілікті бюджет салық механизмі мен әлеуметтік саясат механизмі басымдықпен қолданылады. Экономикалық дамуы нашар және артта қалған аймақтар мен дағдарысты шағын қалалар, шалғай аудандар үшін экономикалық дамуды жақсарту және халыққа әлеуметтік қолдау көрсету мақсатында белгілі бір жобаларды, мақсатты кешенді бағдарламаларды жүзеге асыруға мүмкіндік беретін бюджетаралық қатынастар механизмі, әлеуметтік саясат механизмі қолданылғаны мақсатқа сай болады. Қандай да болмасын аймақ ұшырап отырған экономикалық мәселелер сипатының әр түрлі болуы, бұл мәселелерді әр түрлі қадаммен шешу керектігін көрсетеді. Бұл жағдайда мемлекет әр түрлі ықпал ету механизмдерін қолданады. Олардың ішінде арнаулы бюджеттік тетіктер маңызды рөл атқарады. Арнаулы бюджеттік тетіктерді екі топқа жіктеуге болады. Бірінші нормативті есеп беру әдістері, екінші ерекше бюджеттік режим. Нормативті есеп беру әдістері ата заңда, бюджеттік заңдарда, атқарушы органдардың нормативтік актілерінде бекітілетін, әрі жоғарыда тұрған бюджеттен төмендегісіне берілетін ресми трансферттердің әр түрлерін пайдалануды ұйғарады. Ерекше бюджеттік режимдер экономикалық жағынан артта қалған аймақтарда шаруашылық қызметті белсендіру үшін қолайлы инвестициялық климат құруға бағытталған бюджеттік салықтық кешенді пайдалануды ұйғарады. Аймақтардың әлеуметтік экономикалық дамуын бюджет салық тетігі арқылы реттеуді екі бағыт бойынша жүргізуге болады. Бірінші, аймақтар дамуының қаржылық ресурстарын бөлу. Бұл дотациялар, субсидия, субвенция, қорлар құру және оларды пайдалану сияқты реттеу әдістерімен сипатталады. Екінші, әкімшілік аумақтық бірліктердің иелігіне қалдырылған қаржылық ресурстардың шамасын реттеу. Бұл аймақта қалған қаржылардың шамасын анықтауды білдіреді. Аймақта қалған қаржылардың шамасын екі бағыт бойынша жүргізуге болады. Бірінші, әрбір нақты жалпы мемлекеттік салықтар бойынша төменгі тұрған бюджетке түсетін пайыздық шегерістерді бекіту. Екінші, барлық бюджеттік көздер төменгі бюджеттерде тұрақталады.
Осылайша алынған табыстың алдын ала бекітілген сомасы жоғарыда тұрған бюджеттерге қаржыландыруға жұмсалады. Сонымен аймақты басқарудың бүкіл механизмі барлық аймақтардың күшін біріктіре отырып, елдің тұрақты экономикалық дамуы негізінде республика халқының әл-ауқатын көтеруге бағытталуы керек. Демек, бұл механизм тұратын аймағына байланыссыз өмір сүрудің белгілі бір сапасына кепілдік беретін теңдестірілген аумақтық дамуды қамтамасыз етуі тиіс. Яғни, халық табысындағы жұмыссыздық деңгейіндегі, әлеуметтік инфрақұрылымдағы, көлік желісіндегі, қоршаған ортаның жағдайындағы және тағы басқа аймақ аралық айырмашылықтарды теңдестіруді көздеуі қажет. Жергілікті жердің экономикалық және әлеуметтік тұрақтылығының өзін бюджеттерге жергілікті жерден түсетін көздеріндегі үлес салмағы мен оның шығыстарды қамтамасыз ету мүмкіншілігімен салыстыру арқылы білуге болады. Бірақ жергілікті жердегі экономиканың салалық құрылым түрлері бойынша оның әр түрлі механизмдік құрылымы бар. Осы механизмдік құрылымдарда басқару жиынтығы негізіне байланысты жалпы даму деңгейіне баға беруге болады. Жергілікті жердегі жалпы әкімшіліктің басқаруындағы экономика саласының механизмдік басқару құрылымының жалпы жүйелерінің түрлері мына суретте көрсетілген. Осы суретте әрбір экономика саласы бойынша тұрған жеке механизмді құрылымның басқару тетіктері арқылы өзіндік дамуы болғанымен олардың бір-біріне қатынастарының дамуын реттеу арқылы әкімшілік ықпалдылықтағы басқару механизмдерінің мүмкіншіліктері жетілуі керек. Ол үшін жергілікті жердің жалпы механизмді құрылымдар дәрежесіндегі жалпы тұрақты даму бағасын анықтағаннан кейін әр түрлі әкімшілік шешімдер қабылдауға болады. Экономикадағы бір механизмді құрылым екіншісіз дами алмайды. Мысалы, жергілікті бюджет қабілеттілігіндегі кірістердің шығыстарды қамтамасыз ету мүмкіншіліктеріне байланысты бюджет жетіспеушілігі, бюджеттік трансферттер, бюджеттік несие беру мүмкіншіліктері. Жергілікті жердегі бюджет көздерін байыту тек экономиканы тұрақты дамытуда ғана туындайды. Жергілікті әкімшіліктің өз көлеміндегі жалпы экономикалық әлеуметтік құрылымдарды басқару тетіктерін жетілдіру үшін ең алдымен экономиканың даму қарқынын есептеудегі, оның жалпы тұрақты дамуды есептеу әдістемелігі керек. Жергілікті жердің әлеуметтік экономикалық тұрақтылығы дегеніміз бірнеше жалпы белгілі бір облыстың соңғы жылдар ішіндегі барлық экономикалық әлеуметтік даму қарқыны көрсеткіштерінің тұрғылықты халық санына қатынастық үлесі болып табылады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен дәрі.